шымкентте коронавирусқа қарсы вакцина салдыру пункттерінің саны артты бұған дейін 26 бастапқы медициналық санитарлық көмек көрсету ұйымдарында инфекцияға қарсы вакцинациялау жұмыстары жүргізіліп келсе қазір екпе егу пункттерінің саны 36-ға көбейді вакцина егу кабинеттері барлық қажеті құралдармен жабдықталған екпе салатын мамандар арнайы оқытудан өткен бүгінге дейін қалада 8400-де адамға вакцина салында. олардың дені медицина қызметкерлері полицейлер мен мұғалімдер Сонғы тәуілікте мегаполисте 30 адамның үнзетке шалдыққаны анықталды оның 14 инфекциялық стационарға жатқызылып 16-ауын үй бақылауына алды